Ал Сенат төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев өзін бұзақы кәсіпкерлермен шатастырып, сүретін эфирге берген ресейлік телеарнаның әрекеті жай ғана қателік деп есептейді. Журналист тарапынан қасақана жасалған ештеңе байқамағанын Сенат спикері өзінің твиттердегі парақшасына жазды. Ал Сыртқы істер министрлігі РЕН-ТВ арнасына ресми хат жолдап, болған жайдың себебін түсіндіруді талап етуде. Естеріңізге сала кетсек, ресейлік арналардың бірі Қазақстан Республикасы Сенат төрағасын Мәскеуде бұзақылықпен назарға іліккен кәсіпкермен шатастырып, фото суретін эфирден берген. Сыртқы істер министрлігінің айтуынша, қазір мәселемен ресейдегі Қазақстан елшілігі айналысып жатыр. Олар болған жайды түсіндіріп, терістеу ақпаратын беруді талап етуде.